испанияда жасанды интеллекттің қолдан саясы кеңейіп келеді медицинада ғана емес бір апта бұрын жасанды ақыл ой ұлттық әдебиетке де зор пайдасын тигізді оның көмегімен 17-ші ғасырдағы әйгілі испан драматургының көркем шығармасы табылды тақырыпты испаниядан тілшіміз толықтырады еуропалық одақтың франция германия италия сияқты жетекші мемлекеттері жасанды интеллект саласындағы ұлттық стратегияларын қабылдаған испания 2017 жылдың наурызында жасанды ақыл ойды дамыту және дұрыс пайдалану туралы барселона декларациясын мақұлдады сәйкесінше испанияның қорғаныс медицина ауыл шаруашылық саласы жасанды интеллекттің жетістіктерін жаппай қолдануды қалыпты дүниеге айналдырған мысалы трак деп аталатын испандық технология физиотерапия сегментіне бағытталған емді жақсартты 20 жылдық тәжірибе Бар, испан дәрігері ангел аностың мәліметі бойынша қатерлі ісікті болжау мен оны анықтауда да жасанды ойдың мүмкіндіктері орасан қаралуға келген жүз адамның мысалы біз бесеуін ары қарай анализ тапсыруға жібереміз бұл бес адам біздің пайымымыз бойынша іріктеліп алынған дейік ал жасанды ақыл ой сол жүз адамның медициналық картасынан бөлек өмір сүру тәртібі мен ас ішу уақыт өткізу әрі жұмысы мен қоршаған ортасын бір сәтте анықтап оны сараптап қатерлі ісікке шалдығы мүмкіндігін бізге қарағанда аса дәл болжамен анықтайды бар айырмашылық осында испандық дәрі дәрігерлер ауруларды тез және дәл анықтау үшін рентген сияқты медициналық кескіндерді талдауда да дәл осы жасанды интеллектті пайдалану қызметін арттырды технология анализдерді сараптап оны мыңдаған зерттеулермен автомат түрде салыстыру арқылы аурудың түрін қаупін және емін болжап біле алады мұндағы ең ауқымды жұмыс жасанды ақыл ойды қажетті ақпаратпен қамтамасыз ету ал бұл ретте қоғамда қарама қайшы пікір көп бірі мол ақпарат адамға көмектесе енді бірі адам өміріне қол сұғушылық деп түсінеді біз жасанды ақыл ойдың құзырына ең ірі үш ақпаратты ұсынамыз оның бірі мәтін картина және аудио мұны машина бір сәтте сараптап өз қорытындысын жасайды алайда бұл базаны өзінің коммерциялық мүддесіне қолданып кететін компанияның жауапкершілігін ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері қатаң қадағалауы тиіс дей тұрғанмен ақпан айының басында жасанды ақылойдың көмегімен испанияның ұлттық кітапханасынан 17 жетінші ғасырдың ұлы драматургы лопеде веганың осы уақытқа дейін белгісіз пьесасы табылды кітапхана мұрағатындағы анонимді тарихи шығармаларды транскрипциялау үшін қолданылған жасанды интеллект технологиясы шығарма басқа емес дәл осы авторға тиесілі екен және автор қайтыс болғаннан кейін жасалған көшірмесі екенін сөздерді енгізу тәртібін зерттеу әдісі арқылы дәлелдей алған хормен жұмыс істеген мамандар зерттеу жұмыстары кезінде жасанды интеллект арқылы бір мың үш жүз анонимді қолжазбалар мен кітаптардың шифрын ашқан екен аида қыдырбай дмитрий рогач хабар 24, испаниядан